Садақа қайырымдылық жасаушының жүзін қияметте нұрлы етеді. Садақа ең үрейлі күні қияметте адамға қауіпсіздік сыйлайды. Садақа күнәнің кешірілуіне себепкер. Садақа періштелердің дұға етуіне себеп және өмірінің соңы жақсылықпен тәмамдалуына сеп. Садақа беруші ең жақсы адамдар қатарынан, ал садақаның сауабына оған септігі тиген әркім ортақ. Садақа иесіне мол жақсылық уәде етілген. Садақа беру тақуалардың сипатынан. Садақа сақилық пен жомарттықтың айқын белгісі. Садақа дұға-тілектің қабыл болуының үлкен себепшісі. Садақа жамандық пен пәлені қайтарушы. Садақа өмірді ұзартып, ризық-несібені молайтады. Садақа дертке дауа, сырқатқа саулық сыйлайды. Садақа өрт, суға кету, ұрлық және жаман өлімнен қорғайды. Садақа жануарлар мен құстарға берілсе де сауапқа ие. Ал енді дәл қазір сіздің жасай алатын қайырымдылық пен садақа осы видеоны достарыңызға тарата отырып, ең қайырлы амалды оларға да шақыру болып табылады.